Орта толтырған көрермен, амансыздар ма? Бүгін біздің мейман еңбек ардагері, әлеуметтік еңбек саласының үздігі, Түркістан облысының құрметті азаматы Жайсаңбай Әлімбетов қонақта. Қош келдіңіз аға, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Түркістан қаласының облысы емес. Түркістан қаласының құрметті азаматы. Енді Жайсаңбай ағамыз қазір қайда дейтін көрермендер үшін бүгін толық ақпарат болсын. Ағамыз қазір жалпы өнер саласына бет бұрды. Ал бұған дейін 15 жылдан астам мемлекеттік қызметте еңбек еттіңіз, және де осы облыс бойынша жалпы зейнетақы реформасын жүргізуге өзіңіздің сүбелі үлесіңізді қостыңыз. Енді сол кездегі реформаның жүзеге асуы мен қазіргі біздің реформаның арасында қандай да бір айырмашылық бар ма? Өзіңіз тарқатып айтып берсеңіз. Мынау еліміз егемендік алғалы барлық салада реформалар жүргізілді ғой енді. Соның ішіндегі ең сәтті шыққан реформаны осы зейнетақы реформасы деп айтамыз. Себебі мынау зейнетақы бұрын мынау зейнетақы қорынан төленетін, сол тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдарында сол анау зейнетақы қорына мына мекемелердің жарна түспеуіне байланысты зейнетақы уақытылы төленбей өте қиын жағдай болған. Осыған байланысты 1997 жылы біздің елімізде мынау зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заң қабылданды. Осы заңға байланысты біздің еліміздегі мықты қаржыгер азаматтар мынау әлемдік тәжірибеге сүйеніп тмд елдерінің арасында бірінші болып осы зейнетақы реформасын жүзеге асырды. Бастады, соны міне бүгінгі күні содан бері мен қарай міне қанша жыл өтті, 20 жылдан астам уақыт өтті. Бұл реформа толық жаңағы өзінің қызметін атқарды. Бұл өте ауқымды реформа болған. Себебі бұл мемлекет тарапынан бұған өте үлкен қаржы бөлінетін болды. Бұл әрбір жанұяға, әрбір жұмыс берушіге, әрбір жұмыскерге жаңа қызмет ететін, одан бөлек жаңағы нәресте өмірге келгеннен сол зейнеткер өмірден өткенге дейінгі аралықтағы мемлекет тарапынан берілетін барлық қолдаулар осы реформа арқылы жүзеге асырылды. Сондықтан бұл өте жаңағы ауқымы үлкен, саяси мәні зор сондай реформа болды. Енді осы реформаны жүзеге асыру үшін жаңағыдай мемлекеттік зейнетақы төлеу орталығы құрылған. Соның осы облыстағы директор болып мен сайланып, сол кездегі жас қыздарды сол жұмысқа алдық, оқыттық, үйреттік, үлкен ұжым құрдық. Ол кезде тіпті 500-дей адам сол біздің мекемеде жұмыс істеді. Міне сол азаматтардың арқасында, соларды ұйымдастырудың арқасында осы зейнетақы реформасы ойдағыдай біздің елімізде жүзеге асты. Қазіргі зейнетақы жүйесіне көңіліңіз тола ма? Пікіріңіз қандай? Иә, енді бұл реформаның маңызы біріншіден зейнетақы мен жәрдемақылардың бәрі мынау республикалық бюджеттен төленетін болды. Сөйтіп сол 98 жылдың бірінші қаңтарынан бастап біздің елімізде мынау жинақтаушы зейнетақы жүйесі іске қосылды. Ол бүгінгі таңда өте қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Міне сол кездегі жұмысқа қабылданған қыз жігіттер бүгінде үлкен маман болды. Сондықтан бұл саланың бүгінгі жағдайы, бүгінгі істелініп жатқан жұмыстың бәрі бір өте әдемі жағдайға түскен, жұмыс бір қалып жүріп жатыр. Енді сіздің қазіргі уақыттағы жағдайыңызға тоқталайықшы. Зейнетке шыққаныңызға 5-6 жылдың көлемі болды. Енді сіз тек жатқан жоқсыз, қор жатқан жоқсыз. Біздің студиямызға қазақтың қара домбырасын әкелгенін ақ түсінуге болады. Өнерге кішкене дендеп бет қойғаныңыз бар, иә? Күйшілік өнерді меңгеріп жүрсіз, өзіңіздің жаныңыздан бірнеше күйді шығарып жатсыз. Бүгінгі студиямызға қандай күйлеріңізді ала келдіңіз? Мен енді күйші емеспін негізі. Мынау бірақ осы домбырамен сол жас кезімнен бастап өзім әуестендім. Сол ана мектеп қабырғасында, институт қабырғаларында осы үйірмелерге қатыстым. Енді өзіміздің ортада мынау осы кейінгі кезге дейін сол білетін күйлерімді сол достарым арасында анда-санда тартатын тұғынмын. Енді мынау тіршілікте мен бір мына жора жолда сарып тұрған азаматпын. Өкінішке орай енді сол достар аздап өмірден өтіп жатыр. Соларды сағынып, аңсап отырып, бір күні бір әуен келді. Содан сол күй шықты бірінші күй. Сөйтіп бұл күйдің атын сағыныш деп қойдым. Сол достарымды сағынғаннан. Артынша бір кенже немерем Әділет деген өмірге келді. Сол немерелерім арнап, сол немерем деген күй шықты.
Содан сол басталып кетті сол. Әрмен қарай жалғасып кетті. Әрмен қарай жалғасып кетті. Бәрекелді, осы орайда Жайсанбай аға өзіңізден күй сұрасақ дейміз. Өзіңіз айтып өткенде әуелгі сағыныш күйін тыңдасақ деген ниетіміз бар. Енді мына Түркістан күйін дайындап келіп едім. Егер мүмкін болса, сол Түркістан күйін тартып. Иә, патша көңіліңіз білсін аға. Енді студияға көрерменнің енді Түркістанға барлық ақын жазушылар жырларын, өлеңдерін арнап атыр, сазгерлер әндерін арнап атыр. Соған осы мынау Түркістан деген күй шығып еді, соны орындап берейін. Сағынышты тағы бір шақырғандарыңызда міндетті түрде орындап беремін. Бәрекелді. Ах, шылтым. Күйдің құдіреті осы болса керек, иә, арасында тұла бойымызға қан жүгіртіп, таңғы уақытта бір серпілтіп тастады ғой. Аға, енді өзіңіз зейнетке шыққаннан кейін домбырамды қолға алып, бала кездегі арманымды орындап жатқан жағдайым бар дейсіз. Қазір қоржыныңыз деп айтайықшы, қанша күйіңіз бар? Енді бүгінгі таңға бір 8 күй шығардым. Соған сол мынау нотаға түсірдім оны бір мамандарға арқылы. Сөйтіп оған бұл авторлық құқық алдым. Сол күйімнің біреуі алпамыс, енді бүгінгі әке батқан күйім. Мынау алпамыс жырына байланысты соның негізінде осындай бір алпамыс деген күй туды. Соны орындап көрейін. Жырды оқу барысында әдемі тамаша дүниені осындай бір керемет бір әуен келді. Ол енді жыр үлкен жыр ғой енді. Мынау енді оны 2-3 минуттың ішінде мынаған 8 солай болып шықты негізі. Енді тақырыптарына тоқталайықшы, күйлердің 8 күй бар дейсіз. Тақырыптары қандай болды? Енді бірінші күйді жаңа айттым, мынау сағыныш деген болды. Екінші күйді айттым жаңа, немере. Біріншіміз сағыныш болды ма, Түркістан болды ма? Жоқ, бірінші күйім сағыныш болды. Екінші күйім мынау жаңағы немере болды.
Енді мына үшінші мынау ағайын деген күйменен Гүлбаршын ана деген екі күй қатар шықты. Мынау Жаңаорған ауданында мынау Көккесене деген жер бар. Сол жерде мына алпамыс жаңағы айтқан алпамыс батырдың жары Гүлбаршын ана сол жерге жерленген. Енді Пәленбай ғасыр өткен, ол кесененің бәрі бүгінде құлаған, бірақ мемлекет қарамағында. Соны сол елдегі ағайындар сол бірігіп ел болып мына қазір үлкен жол салынды ғой мынау батыс Қытай батыс Еуропа. Соның бойынан бір керемет зәулім биік белгі салды. Оған сол жаңа Гүлбаршын ана деп жазып қойды. Сол кезде бір осы осында әуен туды мынау ағайындардың істеп жатқан жұмысына. Одан кейін барып жаңағы мынау Гүлбаршын анаға. Одан кейін енді мен мынау Жаңаорған ауданының тумасымын. Мына неде Қаратауда сол балалық шағым өткен, сол Қаратау деген күй туды. Одан кейін сол Қаратауда енді мынау бір Шатырабат әулие деген бір үлкен әулие бар. Жалпы осы Қаратауда мына тарихшылардың зерттеуі бойынша бір 46 әулие бар екен. Соның сол Шатырабат деген әулие 45-іне кезінде әркім белгілер салған екен, кесенелер салған екен. Жалғыз осы Шатырабат әулиеге салынбаған екен. Соны айтыр бір ой келді маған. Сол балалық шағым өткен, ата бабамның жүрген жері дедім дағы сол жерге үлкен белгі қойдым. Сөйтіп содан барып осы күй туды Шатырабат деген. Енді одан кейін кісі жағы мынау Түркістан, содан кейін осылай 8 күй шықты. Бәрекелді. Иә. Енді мынау Алпамыс деген күйді тартып көрейін. Тыңдайық ендеше. Иә. Бәрекелді. Thank you.
Тамаша, керемет. Он саусақты қос ішекке ейдіріп қойып, тамаша өнерді дамытып жүрген аға, сізге шынында да рахмет айтамыз. Арасында дәл осы бастамаңыз, зейнеткерлікке шықсаңыз да тек жатпай, әдемі өнерді игеріп, меңгеріп, соны қайта жандандырып, бір емес бірнеше күйді дайындап жүрген. Арасында сіздің осы бір ісіңіз, осы бір әрекетіңіз қаншама жастарға үлгі. Енді айтыңызшы аға, қазір осы күйшілік өнерді меңгеріп жүрген жастар өте көп. Жалпы домбыраға қызығатын, қазақтың осы бір қара домбырасын серік еткен жастар жетерлік. Әйтсе де, жанынан сіз секілді күй шығармай, қалыпты бір күйлерді қазақтың сонау бір ерте заманынан келе жатқан әр өңірге тән күйлерді меңгеріп қана шектелетін сияқты. Есейген шақта да сол бір студент шақтарындағы меңгерген күйін сол жаста да тартып жүрген жастар бар. Қазіргі сіздің көзқарасыңыз қандай, жастардың осы бір өнерге деген қызығушылығы қай деңгейде? Енді мынау қазақ болғалы осы домбыра келе жатыр ғой енді. Бұл домбыраны, бұл күйді мынау дүние жүзіне дәріптеген ең алғашқы мынау Құрманғазы атындағы ұлттас топтар оркестрі. Енді одан кейін топтар шығып жатыр, одан кейін жаңағы қазір көбейіп келеді ғой енді. Ал енді өткен жылы елбасының жарлығымен бір күнді домбыра күні деп белгіледі. Домбыра пати деп жастардың арасында жиі айтылып жүр. Өте орынды қабылданған мәселе болды. Қазір енді жастардың қызығушылығы өте үлкен болған. Мынау қазір не бір жас күйшілер бар, мынау үлкен сахнада өздерінің өнерлерін көрсетіп жүр. Мынау бір Ұлытау деген ансамбліміз бар, біздің жаңағы топ бар, ол да шетелдерге шығып жүр. Осы жақында ғана өзіміздің мынау мақтанышымыз әнші мынау жаңағы Димаш Құдайбергенов мынау Европаның ортасында адай күйін домбырамен тартып берді. Не деген керемет. Енді домбыраға деген жастардың қызығушылығы өте үлкен. Қазір домбыраға үлкен саяси мән берілген. Қазір домбыраны барлық жерде дәріптеп жатыр, қолдап жатыр. Жастар осы үйірмеге қатысып, осы домбыраға мән беріп жатыр. Себебі мынау Қадыр Мырза ағамыз айтты ғой енді. Қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бұл қазақ барда бұл домбыра болады, бұл домбыра өседі. Оның үстіне жаңа айтқанымдай, қазір өте талантты жастар шығып келатыр. Сұрымы үлкен сахнада көріп жүрміз ғой қазір. Керемет осы күйлерді орындап жүр. Тамаша. Енді аға, жалпы әлгінде сөз барысында тілге тиек еттік, әр өңірдің өзіне тән күйі бар, әр өңірдің өзіне тән мақамы бар деп. Сіздің орындайтын күйлеріңіз қай өңірге жақынырақ? Енді мен негізі осы жаңаға айттым ғой, жаңаға аздап білетін күйлерімді өзімнің ортамда тартып жүретін тұғымын. Енді ол жерде сол Құрманғазының күйлері көбінесе, сол мектепте жүргенде, институтта жүргенде көбінесе сол күйлерді үйрететін тұғын енді. Енді кейіннен енді үлкен-үлкен белгілі композиторлар шығып жатыр ғой, енді Нұрғиса ағамыз бар. Міне қазіргі кейінгі кезде осы мынау Секен Тұрысбековтің күйлері өте көп орындалып жатыр. Енді негізі мынау күйші композиторлар да қазір көбейіп келеді, Құдайға шүкір. Енді осыны тыңдайтын адам керек. Қатарымыз толығып жатыр, тыңдаушы болса дейсіз ғой. Енді осыны насихаттау керек, міне өздеріңіз арқылы, басқа бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, қазір домбыра кең ауқымда жаңағыдай насихатталып жатыр. Міне мен естідім, осы кейбір облыс орталығында уже домбыраға мұлай ескерткіш қойылып жатыр. Домбыраны енді жалпы мынау насихаттау жұмысы мен ойлаймын үлкен қолға алынады деп. Одан тек қана бізге жастарға, өсіп келе жатқан ұрпаққа тек қана пайда. Әдемі сөз айттыңыз ғой, қазақ барда домбыра бар, өшпейді өнер, өшпейді деп. Расында өзіңіз секілді жанашыр жандар барда қазақтың өнері өміршең болады. Немереңізге арнап күй шығарған екенсіз, енді сіздің ізіңізді басатын, сіздің күйлеріңізді ұмыттырмай елдің арасында насихаттайтын немерелеріңіз, шәкірттеріңіздің қатары көп болсын. Айтқаныңыз келсін. Бәрекелді. Ендеше Жасанбай Әлімбетов аға, бүгінгі біздің студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Керемет, әуезді әсем терменің күйдің тыңдадық. Өте керемет, сізге көп-көп рахмет. Әрмен қарай тағы да біздің студиямызда қонақ болып тұрыңыздар. Келесі сағаныш күйлеріңізді, әрмен қарай тағы да күйлеріңізді, немереңізге арнаған күйлеріңізді тыңдап отыра берек. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Жайсанбай Әлімбетов ағамыз, Түркістан қаласының құрметті азаматы, еңбек ардагері, сонымен қатар күйші ағамызда болып табылады. Сізге көп-көп рахмет, келесі жүздескенше.
Рахмет, сіздерге де рахмет. Ал бағдарламамыз одан әрмен әдемі әнмен жалғасады. Аздың арнадан ауыспаңыз.